Менің де басқалардық сияқты уақытым өте тығыз. Бірақ кино қарауға уақыт табылады. Мен ондаған фильмдерді бірнеше рет қайталап көре аламын. Себебі бұл менің мамандығым. Менің есімім Мирбол Төлегенов, мен киномеханикпін. Мен бала кезімде ең алғашқы рет үнді киносына кіргенмін. Осы кино қалай қойылады екен, кім қойып отыр екен деген қызық сұрақтар келетін ойыма. Осы келе осы салаға өзім жеттім. Өзім қазір киномеханикпін. Өзім қазір кино көрсетемін. Мен осы кинотеатрға жұмысқа орналасқанымда әдепкіде пленочный аппараттар болатын бізде. Мен бірден үйреніп кете аламын деп ойлаған жоқпын. 10 күннің ішінде небары мен толықтай пленканы үйрендім. Ол кезде енді киноны пленочный болғандықтан бөлек-бөлек келеді әрқайсысы. Соны қолмен жинайтын біз. Ол киноны алып келген кезде біз жинамас бұрын проекционныйға төменнен көтеретін біз бірінші этаждан. Бір кино жоқ дегенде салмағы 40 килограмм, 50 килограммға дейін баратын. Ауыр болатын кәдімгідей. Заманауи технологиялар бір орында тұрмайды ғой. Цифра боя бұры дүйіне келді бізге. Сонымен пленкілер кетті. Қазір цифра боямен жұмыс істейміз. Осы цифровой оборудованиемен бізге жұмыс істеу әлдеқайда оңайға келді. Себебі ол жерде кино пленкілеп жинамайсың қолменен. IMAX дегеніміз ол өте үлкен экран, өте сапалы дыбыспенен, екі проекторменен бір экранға түсіреді. Оң жақ проектор, сол жақ проектор екеуі бір экранға береді жарқ сәулесін. Сол экраннан шыққан адам қабылдайды екі көзіменен. IMAX Қазақстан бойынша үш жерде орналасқан. Біреуі Алматыда, екінші, үшінші Астанада. IMAX форматында кино көрген кезде, әсіресе мынау 3D очкимен көрген кезде, сондай киноға беріліп кеткенің соншалықта, даже жаныңда отырған адамды да байқамай қаласың. Екі көзің тек картинкеде, звуктан, әсер алған соншалықты сол киноның ішінде өзің бірге жүргендей боласың. Мінекі қазіргі таңда жұмыс жасайтын технологиямыз IMAX оборудованиесі, одан кейін лазерный проектор, сосын обычный проектор деп айтсақ болады. Осы үш технологиямен біз бір күнде жұмыс істеп бәрін атқара береміз. Автоматика деп айтылады ғой. Автоматикамен қоямыз. Ал егер бір ақаулар болып қалған жағдайда біз бір контрольді өзімізге аламыз. Ручной дейміз, осы ручной жібереміз ол кезде. Ақауларын бәрін дұрыстаймыз. Небары 5 минутке толтырмай киноны жалғастыра береміз. Обслуживание дейді ғой жаңа проекторлардың. Олардың уақытында өзінің арнайы сағаты болады. Гарантия деп айтады ғой. Мысалға 600 сағат, 1200 сағат. Уақытысында лампысын сол сағат жеткен кезде ауыстырып тұрамыз. Фильтрін каждый 300 сағат сайын ауыстыруға тура келеді. Бізде аптаның екінші күні мен үшінші күні ауырлау болады. Ауырлау дейтін себебім өйткені каждый аптаның төртінші күні бізде жаңадан кинолар келеді. Соларды біз ертерек алдын алады, бәрін жинаймыз, бәрін оны закачать етеміз, дайындаймыз. Сол кезде шамалы жүгіріс болады. Мен қойып жатқан кезде киноны залдың іші лық тола болған кезде мен сол кезде өте қуанышты күй кешемін. Себебі өз жұмысыңа деген ынтаң оянады, сүйіспеншілігің ұлғая түсетін секілді. Кино бір ғасыр бұрын пайда болды. Бүгінде бұл сала әлі де жетілдіріп келе жатыр. Мен өз өмірімді осында ескермейтін мамандыққа арнағаныма өте қуаныштымын.